Арудың хабары жоқ, эфирге дейін сұрадық. Ол мүлдем жылап та қалды, мен білмеймін деп. Түсініксіз жайлар орын алып жатыр. Енді Олжас, егер бізді көріп отырсаңыз, байланысқа шұғыл түрде шығыңыз. Барлығы жақсы екенін айтсаңыз да, бізге сол жеткілікті. Ал енді Арудың шығып айтары бар екен. Ару, сізді эфирде күтеміз. Келіңіз. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Олжас қайда деген сұраққа сіз де жауап бере алмайтын сияқтысыз. Неге жылап жатырсыз? Жоқ, бағана жылап алған ғой. Негізі эфирге шықпаймын деп өтінген еді. Одан кейін шығам деп ойын өзгертті. Ержігіттен сұрасақ, енді Ержігіт мырза бүгінге өзі кеше сұранып кеткен еді. Мен өз-өзіме келіп алғанша біраз уақыт қажет. Эфирге қатыспасам бола ма деп, бірақ Ержігіт Олжастың қайда екенін білмейді. Бірақ екеуі бірге тұрады, мен қателеспесем, яру. Бізде Индира деген қызметкер бар, қатысушылармен жұмыс істейтін. Әдетте барлығы соған жазатын. Мен бүгін осындай бір мәселелерге байланысты эфирге келе алмаймын. Мені күтпеңіздер, мен осындамын, осындай шаруа деп. Бірақ Олжастан әлі хабар келмеді осы уақытқа дейін. Ұялы телефонын мүлдем көтермейді тұтқаны. Сіздер соңғы рет қашан сөйлестіңіздер? Кеше түнгі 12-де ұйықтаймыз деп, қайырлы қайырлы деп нормально сөйлестік, но бірақ кеше айтып қалған проблемалар бар, анау-мынау дегендей. Бірақ бүгін жазбады, звондамады. Өз күнде таңертең жазып звондайтын еді. Қандай проблема бар? Оны ашып айтпады. Мүмкін қатысушылар білетін шығар. Шаблан? Жоқ, ондай білмеймін, бірақ жылаған себебін білгім келіп отыр да, жоқ болып кеткенін уайымдап жылап жатсыз ба, или араларыңызда бірдеңе болды ма? Жоқ, арамызда бәрі жақсы, нормально просто. Олжастың бүгін келмегеніне ғой. Әй, ақтөре. Мүмкін соңғы рет сөйлескен қатысушы кім жақсы араласады араларыңызда Олжаспен? Күн патша? Жоқ, мен білмеймін негізінде. Білмейсіз бе? Бексұлтан мырза? Жанахан, негізі Ержігіт пен Олжас бірге тұрмайды, просто көрші ма сондай да? Бірақ кеше Ержігіт айтты маған, менің туыстарым жерге кетіп қалып еді, біз Олжас екеміз қазір бірге тұрып жатырмыз деп. Бірақ кеше кетіп бара жатқан кезінде Ержігіт екеуі бірге кеткен, вроде бірге кеткен. Асылбек, сіз не білесіз? Жалпы негізі Олжаспен тек студияда ғана сөйлесеміз ғой, сыртта емес. Бірақ енді жаманға жорымай ақ қояйық, жас бала емес қой. Жас бала емес, өзің істеп жүрген білет. Может, бір шаруалармен телефоны қосылмай, бір шаруалар шығып қалып, басқа жақта жүрген шығар. Енді шаруа барлығында бар ғой. Мына отырған сіздердің де шаруаларыңыз бастан асады, иә? Егер эфирге келмейтіндей бір мәселе болса, міндетті түрде Индираға айтылып ескертілу керек. Біздің шартымыз, талабымыз осы. Кеше түнде үйдемін деді ма сізге? Иә, үйде болған. Со үйде боламын деп бір жаққа шығып кеткен шығар ма? Инстаграм желісіне қарасақ, стористерде жоқ. Диана ханым, сұрақ қойсам болады ма? Ару, қош келдіңіз. Жылмаңыз. Негізінен мындай сұрақ, сіз айттыңыз да, біз сөйлескен кезде негізінен Олжас екеуміз қайырлы түн жаңағы бірге тілеп, бірақ бір проблемалар бар дегендей айтқан, дұрыс па? Осыған дейін сіздер кездесіп жүрген кезде, сөйлесіп жүрген кезде белгілі бір проблемалардың барын сіз байқадыңыз ба? Бәлкім бір звоноктары болған шығар, немесе жоқ, ондай ештеңе байқалмады. Осы бір-екі күн болды кездеспегенімізде, сол кездері ғана айтып жүрген проблема бар деп, но бірақ ашып айтпайды. Ер бала болған соң шығар. Негізі Диана ханым, может быть, танысты тоқтату үшін әдейі келмеген шығар. Онда ол тіпті ұят қылық болар еді. Жалпы енді әртүрлі вариант бар ғой, Диана ханым. Мұхтар мырза. Асылбек, ондай емес. Мына ханзадалық біткеннен кейін өзіміз байқап жүрдік та, Олжас көңіл күйі жоқ болып, тамақ ішуге барғаннан кейін де өз бөлек отырады, бір бұрыштарда ешкіммен сөйлеспей шетте жүреді. Сол ару біле ма сол туралы деп білгем, сізге ештеңке жалпы айтпады ма Олжас? Өзім осы бір где то бір аптаның ішінде бір екі күн бұрын, екі күн болды сол проблема туралы айтып жүргеніне, но оның алдында нормально жүрген.
Енді біз эфирге келмегеннен кейін Индирада жақын адамдарының ұялы телефоны бар. Бірден сол кісілерге хабарласқан ғой, бәлкім олардың хабары бар шығар. Отбасылық мәселе мекен десек, ол кісілердің тіпті хабары жоқ. Енді ол кісілерді де еріксіз біз уайымдатып қойдық. Соған біз қатты қазір қынжылып отырмыз, Айнұр. Диана ханым, шындап та Мұхтармен келісуге болады. Ханзада болған кезде орын алмаған үшін, именно студияға сол үшін жай ешкімді ескертпей келгісі келмеген шығар деп өзім де ойлаймын. Өйткені настроениесі жоқ болды. Именно после Ханзада орын алмағаннан кейін қанша күн өтті? Бір апта өтті ма? Бір апта бойы настроение. Бірақ біраз уақыт өтті ғой, ол байқау. Диана ханым, бола ма? Бұл жерде қарап отсам, қыздың тарапынан да былай ол жігіт үйінде ауырып қалған соң үйіне барып сіз білдіңіз бе? Үйіне барып хабар. Ол ауырып қалды ма не? Ауырып қалған шығар деп ойлаймын да. Любой положение. Жоқ, ауырып қалған жоқ. Кеше ғана сөйлестік қой түнде. Жоқ, қалай қыз жігіттің үйіне өзі барады? Қалын білуге. И және де ханзадалықтан кейін настроениесі жоқ болды дегенге мүлдем сенбеймін, өйткені бір ойдан құрастырылған әңгіме сияқты. Ханзадалық өткеніне қанша уақыт болды? Диана ханым, ол ханзадалықта емес, ол мен бұрыштан тұрып сөйлегеніңіз жоқ, білгенде кішігірім проблема бар асеке деді да, ол құдай берсе шешіледі, оны ішімде сақтап қалайыншы, шешілгеннен кейін айтайыншы деген ол негізі. Ну че он? Ханзададан кейін настроение жоқ деген вообще бұл сказка. Мен де солай ойлаймын. Вообще не қуып жатсыңдар? Мен соңғы рет Олжаспен сөйлескен кезде, бірақ ол тойға барамын деп айтқан маған. Бірақ қандай той екенін айтпады. Той? Иә, тойға барамын деп. Асқара. Нұрсұлтан, бұл жерде мен сенімен келіспеймін, сен айтпадсың да, ана жерде негізі осы барлығымызды ханзада кім қандай жаңағы атаққа ие болды деген кезде менің қасымда отырған ол өте қатты қанжылды, өйткені ол негізінен үшінші орын аламын ба деген жаңағы бір ой болды ода. Өте қатты көңіл күйі түсіп қалды, содан бері настроениесі жаман. Енді одан кейін екі апта өтті ғой. Абзал. Жоқ, мен Олжас ондай жігіт деп ойламаймын. Енді ол жерде мысалға бәріміз де болдық, әркім өзіне тиісті орындарды алды ғой мысалға. Оған бола қатты ренжіп студияға келмей қояды деп ойламаймын Олжасты негізі. Иә, Жанна ханым, мен де ана орын алмады дегенге енді білмеймін, біртүрлі болып тұрмын. Орын алмаған көп адам бар ғой мысалы, ол нәрсеге стресқа кіріп кетіп жүретіндей ешқандай нәрсе болған жоқ, екі жыл қатарынан орын алған жоқпыз ғой. Главное, қатыстың, өзіңді көрсеттің, болды. Сен орын үшін таласатындай бір сиырға таласып жатқан жоқпыз бұл жерде. Просто сен қандай адамсың, соны халыққа көрсеттің, болды. Жоқ, негізі Диана ханым орын алмаса, ол келесі күні келмей қалатын еді ғой. Соны айтамыз ғой. Иә, екі апта араға салып не керек деймін де Олжасқа. Бірақ енді біз Олжас екеуміз соңғы рет біз футболға барғанбыз, алдында Қайрат пен Базельден команда ойнады, сол кезде жақсы сөйлескенбіз, бірақ ондай мәселелер туралы айтқан жоқ. Меніңше білмеймін, бұл енді Олжас қайда жүр, аман болса олар әйтеуір. Әйтеуір, иә. Ана ханым, менде еще екінші вариант бар да, бәріміз білеміз ғой. Сіздің нұсқаларыңыз қорқынышты екен кішкене. Жоқ, оның белі ауыр жүр ғой, негізі білесіз ғой, билемейді ғой ол, сол үшін возможно ол ауырып қалды үйде, сол үшін телефонын өшіріп. Мүмкін белі ауырып ернұрға кетті дейсіздер ғой, иә. Диана ханым, мен әлі біртүрлі болып отырмын да, негізі мен білетін Олжас қанша таңертең ерте келеді да, қыздардың уақыты менге өте ответственный балада. Мен қазір ойлаймын да, ода шындап та бір нәрсе, бір серьезный зат болды, жайдан жай ол былай эфирға келмейтін бала емес деп ойлаймын. Диана ханым, иә, негізі алдыңғы эфирде бірге отырғанбыз ана шет жақта, сол кезде Олжастың өзінің аузынан шыққан болатын, кішкене бір қиындықтар болып жүр деді. Бірақ мен сұраған болатынмын, ол аруға қатысты емес па дедім, үндемеді, ешқандай жауап айтпады. Диана ханым, айтсам болады ма? Арумен сізге айтқым келеді, көңіл күйіңізді түсірмеңіз, жыламаңыз, жақсылыққа жорыңыз. Енді не дегенмен де бәрібір де эфирден шыққаннан кейін мүмкін сізге барлығын түсіндіріп, өзі хабарласып барлығын айтар, сол үшін де көңіл күйіңізді түсірмеңіз. Гүлназым, жаңа енді Айнұр айтып кетті ғой, ол негізінен өте шындық. Сіз бізбен бірге енді болған жоқсыз көп уақыт бойы. Олжас өте сондай жауапкершілігі мол адам да, әрқашан да ерте келеді, бірде бір рет себепсіз қалмаған адам. Сондықтан да соған кішкене уайымдап отырмыз да, өйткені действительно бір мәселе туындап тұр деген сіз. Менің ойымша, Ару, қош келдіңіз. Ару мына жерде көзіне жас алып жатыр ғой, жылап жатыр. Соған қарағанда Олжас екеуіңнің ара қатынастарыңыз сондай бір жылы сияқты. Әйтпесе бір суық, бір какой-то проблема болса орталарында, иә, бір не бір ол жыламас еді мына жерде Олжас үшін деп ойлаймын. Сондықтан бәрі орнына келер, Олжас өзі қасалденге хабарласып жатса түсіндірер деп ойлаймын. Дәл қазір Индираға хабарласып жатыр деп естідім. Күтудеміз, бәлкім тікелей байланысқа шыға жатар. Ару, жыламаңызшы. Иә, Диана ханым, мен Аруға қарап отырмын да, шынымен де сезімі бар қызды көріп отырмын бұл жердеші. Жаңағыдай уайымдап жылап мына жерде өз эмоциясын көрсетіп отыр екен.
мен сізге айтатыным, жаңағыдай қатты уайымдамаңыз. Біз енді таныған Олжас ол дисциплина ғой, бір себепсіз бірдеңе істемейді, жаңағы қалмаған. Мүмкін телефон жоғалтып алған шығар, мүмкін суға түсіп кетіп істемей қалған шығар, мүмкін шынымен де келе жатқан шығар жолда дегендей. Енді тек жақсылықты ойлайықшы, бүйтіп қатты переживать етпей, бәріміз біртүрлі. Қайнар, сіз жылап отырсыз ба? Қамбар, сіз ба? Не болып қалды? А, барлығы дұрыс па? Олжасты ойлап отырмын да. Жан ханым, молодец дегім келеді. Міне, бір отбасы екеміз осынан белгілі ғой. Қанша ұрсақ та, қанша неғысақ та, бәрібір бір-біріміз үшін кәдімгідей переживать етеміз. Құдай сақтасын. Дәл қазір жіберілген видео бар екен. Кімнің жібергені белгісіз. Назар аударайық. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, қатысушылар, Диана ханым. Дәл қазіргі уақытта мен Алматы вокзалындамын. Маған Астана қаласына шұғыл түрде жол тарту керек болды. Сол себепті бүгіннен бастап мен қосылайық жобасының қатысушысы бола алмаймын. Сіздер барлықтарыңыздан редакция тарапынан кешірім сұраймын. Түсінікпен қарайды деген ойдамын. Ал аруға келер болсақ, ару өте өкінішті, біздің таныстығымыз дәл осындай нотада тоқтап жатқанына саған рахмет үлкен. Бірге өткізген сәттеріміз үшін саған кешірім сұраймын. Және біздің сыйластығымыз ретінде саған сыйлық жібердім, соны қабыл аласың деген ойдамын. Барлықтарыңызға рахмет, сау болыңыздар. Бүгіннен бастап Олжас қосылайық жобасының қатысушысы емес. Отбасылық мәселе ме, әлде шаруаға байланысты ма, жұмысқа байланысты ма, Астанаға, Нұрсұлтан қаласына кетті деп айтып жатыр. Рас өтірігін білмейміз, енді видеоға сүйенсек, расымен де вокзалда сияқты. Олжас, әйтеуір осындай видео жібергеніңізге де көп-көп рахмет. Сау болыңыз, аман жүріңіз. Және ару бұл сыйлық сізге деседі. Өзіңіз ашсаңыз. Мен ашпай кете берейінші. Мен оны не істеймін оны? Сыйластық ретінде ол сізге жіберді, ал сіз аша салыңыз. Сен үшін біз пранк жасаған болатынбыз, сен ренжімейсің деген ойдамын. Жаңа коробканы ашқан кезіндегі маған эмоцияң өте қатты ұнады. Ұнады дейді. Жоқ, переживать ет. Сол үшін бүгіннен бастап сен менің жұбым боласың. Деді, бізде жаңа жұп, Олжас және Ару. Жүзік? Вау, жүзік салып жатыр. Ортаға келсеңіздер, алғашқы махаббат билеріңіз болсын. Жет алмай саған тұйғаты, жүректің мұңын тыңдаты. Сағыныш болып кеудемне, таба алмай емді бұл уақыт. Өртенген сезім бойымда, қанымды қызу тулады. Жаныңнан бір сәт табылсам, мен үшін солда бір бақыт. Жанымды тербеп балдаймын, әнімді саған арнаймын. Жалт еткен жарық ғаламда,
сен үшін жаралғандайма, қос болып ұшып самғайма, әздеуден сені талмайма. Мүлт еткен мүлдір ғаламда, сен үшін жаралғандайма. Сен үшін жаралғандайма. Теңіздей тулап тамырым, таусылды төзім сабырым, жанымды менің шөлдетпей, нұрыңды төкші жарығым. Жабырқап жүрген көңілдің, жазатын сенсің дәруі, сүйумен өтсем өзіңді, арманым бар ма аруы. Жанымды тербеп балдаймын, әнімді саған арнаймын, жалт еткен жарық ғаламда, сен үшін жаралғандаймын. Қос болып ұшып самғаймын, іздеуден сені талмаймын, мүлт еткен мүлдір ғаламда, сен үшін жаралғандаймын. Сен үшін жаралғандаймын. Құттықтаймыз! Қосылайым жобасында жаңа жұп, Олжас және Ару үшін жүректен тағы құттықтаймыз. Және бір ерекше айта кететін жайт, астын сызып, Сұлтан Бенттің орындаған әні, Ерасыл мен Сабина бірге болған кездегі орындалған ән, солардың жолын сіздерге берсін деген бізде ниет. Ал енді жайға асыңыздар. Олжас пранк жасаймын деп барлық қатысушылар сіздің құпияларыңызды жайып салды ортаға. Қандай мәселе бар сізде, қандай проблема? Бірақ негізі өте әдемі ойлап тапты, иә? Диана ханым, осы жерде Мұхтар мырзаға рахмет айтқым келіп отыр. Идеясын лақтырған. Негізі Мұхтар мырза ғана білген? Тек қана Мұхтар мырза. Сізге осында идеяны ұсынды. Жарайсыз, Мұхтар мырза. Нағыз креатив. Өте қиынға түсті негізі. Бұндайға әкелу үшін екі күн бұрын ұрсу керек болды да бізге кішкене. И сосын андай повод таппай, жаңағы қаруға бір нәрсе айтсам, ол сен дұрыс түсінбедің деп сөйтіп. Яғни вообще дұрысы болмады да, иә, ұрсамадық. И жазбай қоямын, сөйтсем өзі жазып тұрады. Сосын дей, қалай енді болады деп бүгінде звандаватыр бағана, алмадым. Иә, сөйтіп енді осы ренжімейсің деген ойдамын. Олжас, енді жұп болғаннан кейін орындығы сіздің жанында болсыншы. Өзіңіз емес, Арудың орындығын өзіңізге қарай жылжытып алыңыз. Ару, келіңіз Олжас жаққа қарай. Мен бірге ме? Иә, бірге, орындығымен бірге. Ару, енді сіз жоқта біраз студия сыртында жылады, эфирде жылады. Ару, сіздің әсеріңіз? Мен әлі жылағым келіп тұр. Әлі жылағыңыз келіп тұр ма? Бірақ қорапшаны ашқан сәттегі әсеріңіз тіпті лақтырып жібердіңіз де, қойшы дедіңіз бе, не дедіңіз? Білейін дедім. А, білейін дедіңіз бе? Жоқ, білейін дедім. Өз солай естіген қатысушылар ғой. Олжас? Иә, сол коробканы ашып жаңа басыма лақтырып жібергенін айттым. Мен ашып бүйтіп қалама десем, қайтадан лақтырып жіберді. Сол жері қызық болды. Жоқ, мен шын айтам, ашуланып тұрдым, мен шығып кетіп қалғым келді. Иә, сыйлықты ашпаймын деді ғой басында, естідіңіз бе? Иә, бәрін естіп отырдым ғой, сол оның алдында да шықпаймын деп не қылды ғой біраз. Иә. Сол кезде мен қорқып кеттім тоже. Қазір шықпай қалса қалай болады екен деп. Мен еще маған звондайды кім жаңағы Дарханнан. Редактор. Аха, редактор ма. Содан кейін мен айтам, шыға бер сен, шыға бер, мен саған видео звондаппен шығам қазір, екеуміз сөйлесеміз деп қоямын, сөйтсем не тоқтататын болсаң осы жерден тоқтат, маған керек емес, мен шықпаймын деп сөйтіп жынданып ару. Еще не этот оны макияжын істеп қойған ғой, ол макияж сүріп тастапты, болды, кетемін мен деп. Иә, ондайға да қызық болды. Екі рет боядық бүгін Аруды. Сондай да түрлі қызықтар орын алды. Ал қорапшаның ішінде не бар деп ойладыңыз?
Мен білмеймін, ештеңе ойламадым, мен ашқым да келбеді. Кетуге асық болдым дейсіз ғой. Ал енді қатысушыларға құттықтау кезегін берсек, Асылбек, Мұхтар Мырза. Мұхтар Мырзадан бастайықшы, енді өзінің бір үлесі бар екен бұл жұпқа деген. Әр қашанда кез келген адам зат болсын, екі жастың қуанышына қуаныш болған ол үлкен абырой деп ойлаймын. Сол үшін ол жас маған бірінші сұрағанда мен сразу қуанышпен көмектесім келеді. Негізі жалпы айтарым, барлық қатысушылар, көрермендер, если идея керек болса, сұраңыздар. О, жарайды. Тегін абсолютно, бірақ құттықтау сөйлеп кетейін. Ол жас енді аруға айтқым келіп тұр. Біздің жалпы мақсатымыз сізді эмоцияңызды көргіміз келді. Бәрібір ма сізге, әлі сезіміңіз бар ма? Бірақ бір айтатын, басы қатты болса, аяқ жағы тәтті болады дейді. Остан ары қарай барлық сіздерде тәтті болсын деп айтамын. Айтқаныңыз келсін, Асылбек, Зухра ханым. Негізі Диана ханым, Мұхтар Мырзаның идеясы мықты ғой, басынан бастап көріп жүр ғой онда. Алдындары, я мен байқағам, негізі екеуі сыртта бірдеңе ақылдасып жүргендерін. Мен ойлағам, чөтін өтті мына, бірақ молодец, Олжас қатты дайындалғансың, көрініп тұр, шашыңды қиғансың. Не деген? Шаштағы мына сызықты айтсаңыздар, шыққан көрсетіп жіберіңізші. Түп түзі ғой шіркін. Шаштағы сызық, сосын видео, вокзалға барған, ақшасын құртып, Диана ханым, оның өзі. Ақшасын құртып, қанша теңгеңіз кетті? Қанша, 80 теңге құрттың ба, қанша? Жоқ, ол жағы құпия болады. Иә, сол. Кәдімгідей дайындалған көрініп тұр да, анандай үлкен коробка ішінде отыру деген ол мықты идея. Молодец, бақытты бол, Олжас, тек енді Диана ханым, құтты болады дегенге сенімдімін. Рахмет, рахмет. Олжас, мына жерде сен жоқта біраз әңгімелер кеп кетті. Бізде айтып отырық енді Олжас ондай жігіт емес еді ғой деп. Не болса да бүгінгі бастау алғанына жұптарың жазылмасын. Әрқашан да осы жерде тойларыңды көрейік. Тек ұрыспай, тек алға, осылай жұптарымыз көбейе берсін. Осылай үлгі алайық, бізде жұп болайық. Бұйырса, Асқат Мырза. Олжас, сен шын жүректен құттықтаймын. Мәңгі бақытты болыңдар, екеуің бір жастықта қартайыңдар тілеймін. Кейін ана егіздердің біреуіне рахмет айтқо, сен үшін жылады даш. Зухра ханым. Олжас, Ару, екеулеріңді құттықтаймын. Әзірге енді біздің жобамыздың жалғыз жұбы ғой. Сендерден басқа жұп жоқ. Сондықтан жұптар көбейе берсін. И осы жерде Арудың сезімін көрдік саған деген шынайы екен. Олжас, сен де молодец. Өте креативті подходынандай өте керемет жасадың. Бәріміз сендер үшін қуаныштымын. Қуаныштымыз, бірге болып, тойларыңды бірге көрейік. Сары. Олжас, молодец, құтты болсын, жұптан жазылмасын. Енді сұрақ аруға болып тұр. Бір қандай да болсын, 10% болса да бір сездім ба, Олжас кіріп келеді ау деген бір үміт болды ма сенде? Жоқ, маған мүлдем, иә? Енді студия сыртында талай редакторларымыз миына құйып тастаған ғой, Олжас деген андай, Олжас деген мындай деп айтты ма? Вокзалға кетіп қалды, вокзалда жүр деп айтты ма? Сіз сеніп қалдыңыз соған. Әй, оңбаған дарханай, барлығын ойластырып жүрген, иә? Диана ханым, негізі өкінішке орай біздің жұптарымыздың көп сәтті сақталып жатыр ғой, қарым қатынас. Бірақ мен сендерге сәтті бір қарым қатынас тілеймін. Бұйыртса, той сағындық бәріміз. Осы жерде бір өз көз алдымызда бір той болсыншы, мен көрген емеспін, қандай болады екен. Және дәл осы ретте, қымбатты көрермен, бір құттықтауға кезек берсем, бүгін осы студияда дәл осындай сарынмен қосылып жұп атанған ержігіт пен Нұржамалға бір ай екен бүгін. Шын жүректен құттықтаймыз, және махаббаттарыңыз мәңгілік болсын, жұптарыңыз жазылмасын. Қанша қиындықтар орын алып жатыр, кедергілер, тосқауылдар, барлығына бірге қол ұстасып төтеп беріп, соңында бірге болуды жазсын. Шын жүректен сіздерді құттықтаймыз, бақытты болыңыздар. Диана ханым, мен сенім. Ақерке. Олжас, Аружан, құтты болсын жұптарың. Ой, Ару, кешіріңіздер. Бірақ мына жақта күн патшаның настроениесі жоқ сияқты да, тіпті шапалақ ұрған да жоқ. Және де мен оған күн патшаға всегда қалжыңдап сөйлейтінмін. Құрбым ғой. Құрбым ғой, қалжыңдайтын, бірақ маған айқайлап, шуткамды түсінбей жатыр да, күн патша бәрі дұрыс па? Ақерке, бұл сұрақты сіз эфирден кейін өз құрбыңызға қойсаңыз жөн болады деп ойлаймын. Тәп-тәтті жұптық бір көріністі біреудің ренішімен, я болмаса көңіл күйінің болмауымен құртпай қойсақ, иә? Күн патша өте ақылдығыз, ондай әрекет қылық көрсетеді деп мен сенбеймін. Айдана. Иә, Диана ханым, Олжас, Ару, сіздерді осылай енді жұп болып жатқан мен құттықтаймын. Негізі бар ғой, былай айта кетейінші, Олжас үндемей жүреді да, бірақ іс-әрекеттерді атқарады. Сондықтан әрбір ер азамат дәл осындай Олжас сияқты болсын дегім келеді. Еркелеріңіз әрқашанда бірге болыңыздар. Жұғысты болсын, Аружан. Ой, рахмет, Диана ханым.
Олжас, сені құтықтаймын, прям нағыз жігіттік поступық болды. Осы жерде қаншама подарка бермейсің, нетпейсің, сетпейсің деп байқысты көмді келіп. Енді міне сөз салды, шынай сезімін көрді. Жүзік салды. Иә, жүзік салды. Молодец, бақытты бол. Енді алда бұйырса, той күтеміз сенен, нақты сөйлейтін жігіттердің қатарынансың ғой. Енді бізді подводить етпе, бақытты бол. Нұрсұлтан, Индира ханым. Қош келдің, Ару. Жалпы өте керемет жарасымды, сырт келбеттері де, бойлары да барлығы әдемі. Шынымен де осы жерден үйленіп бақытты болыңдар. Сен Олжас вообще пранкер года екенсің, оказывается, да? Мен негізінде бірақ бар ғой. Бізде андай бір салт дәстүрге айналып кеткен сияқты да, барлығын пранкпен сөз салу, қызды жылату ше. Осыдан кейін бір сөз салатындар болса, кішкене қуанышпен бір көңілді сөз салайықшы. Сізге де қатысты сол нәрсе. Иә, бізге де. Тезірек шығып болыңызда күліп. Жайнап сөз салыңыз. Индира ханым. Олжас, ару құтты болсын. Енді негізі біздің Олжас ержігітке ұқсамайды ғой. Ержігіт өзінше басқаша ұсыныс жасады. Кім Олжас өзі ерекше креативный деп айтып жатыр ғой. Ерекше жан болғанын, ерекше тұлға. Ару да сондай. И аруға шыныменен, иә, басқа жақ аруға шыныменен ұнады деп ойлаймын, бірақ жылап отыр, бірақ шыныменен ұнады ару, иә? Айтшы. Иә, ұнады. Айнұр, Хамо. Негізі Олжас прям біздің бәрімізді уайымдады. Мен мына жерде үш нұсқа айттым ба? Үш нұсқадан бөлек еще тағы да бес нұсқа ойлап отырам, саған не болды деп. Молодец, құттықтаймын, бақытты болыңдар. Енді жыптық, сенен енді той күтеміз. Диана ханым, мына жерде көріп отырмын да бәрін, бірақ рискованный нәрсе да. Мына жақта уже шынайы сезім бар екенін көріп отырмын. Ал сезім жоқ болғанда арудың уже кетіп қалатын еді баяғыда негізі. Студияға кірмейтіндей еді. Иә. Сезім бар екен, бақытты болыңдар енді. Хамо ағырке, өздеріңіз шешіп алыңыздар, кім бірінші сөйлейді? Мен сөйлей салайын. Сіз ба? Мына жақта ше, кім Олжас түсінбей жатырмын да, неге именно жүзікті үйленуге ұсыныс жасаған кезде салады да, бір мойнына алқа либо браслет салсаң болатын еді ғой. Сол қолымда жүзік. Жоқ, мына жерде ағырке, сен не мына екі жұпқа деген, мына жұптарға тискің келіп отыр ма, или бір жаманшылық? Вечно ағырке бір жаманшылық іздеп отырады, бір қай жерден бір не тауып алсам екен деп. Бір жақсылық ойлайтын кезің бар ма? Жоқ, Зухра ханым, бұл жерде ағыркен айтып жатқаны, қаншама адамдар бұл жерде ұсыныс жасаған кезде ешқашан жүзікпен жаңағыдай жұп болайық деп айтқан емес те, тек қана алқа болмаса басқа да күміс заттар беретін, бірақ жүзік бергені соны не үшін деп сұрап жатыр. Енді ешқашан болса бірінші рет өстіп жүзік сыйлап жатыр, главное безымянный палецқа емес, обычно ортадағы саусағына. Жоқ, Диана ханыммен ойлаймын да, енді қамыл қара, жүзік не үшін берді? Менің ойымша жақсы ырыммен осылай аяғы осы аяқтасымен етіп берген шығар. Енді Олжас пен Аруға. Жалпы жүзік па, браслет па, сақина ма, это какая разница? Просто ол подарка, чтобы приятный болу үшін. Осы міне жақсы қадам, міне біртіндеп уже бастап жатыр. Сол қолына үйті ортаң саусағына тақты. Оң қолына егер мына саусағына таққанда, онда ол бөлек әңгіме болар еді. Иә, ақбота айта алмай қалды. Ақбота, енді мына тілек тілейін деп жатсақ, адам сияқты міне жағаласып кеттіңдер жан жақтан. Олжас, Ару, енді бақытты болыңдар. Жағаласқан жігіт сіз ұнатқан Нұрсұлтан емес пе еді осы? Олжас, Ару, енді бақытты болыңдар. Жүзік салып жатсың енді. Осы жүзіктен енді жақсы бір кәдімгідей болашаққа деген қадаммен, осындай ырыммен аяқталсын, аяқ тәтті болсын деймін. Иә, рахмет. Иә, жаңа жауап беріп кетейінші, неге жүзік деп жатыр ғой. Иә, бәлкім, иә, ең бірінші мен салып тұрған шығармын, енді жақсылыққа балап, енді той болардың алдында солай оң қолына жүзік тағайын деп сондай оймен салдым. Иә. Ол жігітті білемін ғой, алдында сұраған едім да, үміткермей созып жүре бересің ба деп. Болды, мен үйленемін деген, менде болды, вариант жоқ дегендей қылды да. И содан кейін мен ойланып қалдым, бәрі уже қалай шығып кетті анау мынау деп. И мен таң қалып отырдым да. И содан кейін уже қазір өзінікін доказать етіп отыр, уже үйленемін дегендей болып отыр да. Бақытты болыңдар. Және дәл қазір сіздерді құттықтайтын ерекше жан тікелей байланыста. Алло, қайырлы күн, жұма қабыл болсын. Алло. Саламатсыз ба, Диана ханым, қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз қалайсыз? Ержига, амансыз ба? Сізді де құттықтаймыз шын жүректен. Рахмет. Жұмаларыңыз қабыл болсын. Әмин, бірге болсын. Енді осындай қасиетті күнде осы қатысушылардың арасындағы өзіме жақсы бауырым Олжас көп болып отыр екен. Иә. Ару, Олжас, сендерді шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Иә, рахмет. Ең мақсаты махаббаттарын бір бірлеріңе беріп, соңына дейін баратын махаббат болсын. Рахмет. Ержігіт, сізді де шын жүректен бір
айға жетулеріңізбен құттықтаймыз. Бір ай, бір жылға, жүз жылға, бір ғасырға ұлассын. Біз сіздерге сенеміз. Айтарыңыз бар ма? Мен тілегім, араларыңа ешкім бүйтсен махаббаттарың баянды болсын. Аумин, рахмет. Рахмет, ержігіт. Нұржамалға сәлем айтыңыз. Дүйсенбі күні эфирде өздеріңізді күтеміз. Сау болыңыз. Бексұлтан мырза. Диана ханым, сіздер байқадыңыздар ма, Олжас пен Ару ұқсайды бір-біріне? Иә, келеді. Иә. Ана бір-біріне ұқсайтын жандар бақытты болады дейді ғой. Бақытты болыңдар жандарым, шын жақсы көремін сендерді. Ақтөре. Рахмет. Иә, Олжас, өте керемет, құттықтаймын. Молодец. Негізі нау жұп болу деген өте қиын нәрсе негізі. Жұп болу деген үйленуге деген қадам басу, енді жауапкершіліктің бәрін өзің ал, қайдағы жоқ, мынандай бірдеңе нәрселер үшін ұрыспаңдар. Тек қана алға қарай, алға қарай екі жаққа қарамаңдар, бақытты болыңдар. Рахмет. Иә, Диана хан. Ау. Айта кетейінші. Айтыңызшы. Қара бір тамсанып отырмын, Диана хан, шыны керек. Қазір жалғыз ғана жұбымыз осы ғой, аха. Жұптарды жалғыз. Жұп пен Нұржамал бар. Олжас пен Ару. Екі жұп. Олжас пен Ару. Ен... Абзал Сараны мен жұптар қатарына жатқызам бәрі. Мен пока жатқызбаймын, Диана хан. Не, иә, не жоқ деген жауап әлі түсінбей жүр, шыны керек. Не болса да жұптарың жазылмасын. Енді ойлаймын, Диана хан, жаңағыдай скриншот, жаңағы телефон тексеру, барлығын смел ала бересің деп ойлаймын. Олжас, естіп отырсың ғой, мына жақта. Давай, дерзай. Диана хан, ау, айта кетейінші. Айтыңызшы. Жұп көрмеймін деп отыр ғой. Бағана мынандай не болды? Не болды? Менің беташарымды сен кім айтты да, Бексұлтан айтты кімге? Абзалға. Беташарымды сен істеп, сен беташарым мен жүргізіп беремін деп әке қолды. Жігітше ма, жігітше ма? Беташарым беташарын келісіп қойды да, беташарын Құдай берсе екі үйленсе, кім Бексұлтан ашып беретін болды. Енді алда той болады. Жоқ, енді былай ғой, бұл жерде жақсыға жорып отыр ғой. Тоқташы. Иә? Оу. Не айтып отыр ол? Сіздің тойыңызда, сіздердің беташарларыңызды келінің бетін ашқан кезде жүргізуші тамада асаба бізде Бексұлтан болады екен. Бұйыртсын енді сол күнге де енді. Сіз жоқта келісіп алған ғой өздері. Сондай болып қапты ғой. Онда қол алысыңыздар, Абзал, Бексұлтан. Тағы да алысыңыздар тікелей эфирде. Бұйырса. Тікелей эфирде де беташарда, одан кейін ар жаққа, сарағашқа барсақ та. Асхаттың алдында ровно жүру керек сияқты ғой. Ешкімге еш нәрсе айтпай. Диана хан, бірақ былай келістік екенбіз. Бетті мен ашып беремін, бірақ беташардың ақшасын мен аламын. Сөйтіп келістік. Қол берді өзі жаңа. Ондай ақша туралы сөйлесіп. Негізі, Абзал, мен сізге құпия ретінде айтайын, студиядағы беташарлардан 100 000-200 000-нан астам ақша жиналады. Жоқ, бұл студияда... 50-50. Біз негізі студияда да сөйлестік қой. Ол Сарағашқа барып ашып беретін болды ол. А студияда кім? Өзіміз табайық па шатын адамды? Конечно. Онда 50-50 бізге кетеді. Қалжың әзіл, барлығы өздеріңіздің отбасыларыңызға болашақ. Ал енді шын жүректен өте қатты қуанып отырмын. Олжасты басқа қырынан көріп жатырмыз. Расымен де, Ару, сіздің Олжасқа, Олжастың сізге деген сезімдеріңіз көрініп жатыр. Тіпті әлі де өз-өзіне келе алмай отырғанынан белгілі деп ойлаймын. Өз-өзіңізді қолға алыңыз. Бұл кішігірім алдау операциясы. Болашақта күліп еске алып отырасыздар деген ой ғой. Айтарыңыз сіздің, Ару? Айтарым жоқ. Айтарыңыз жоқ па? Әлі жылағым келіп отыр. Ау? Әлі жылағым келіп отыр. Жаным. Қуаныштан жылаңыз, жыласаңыз да. Қуаныштан жылаңызшы дейді. Олжас, үй ішіңіз негізі біле ме? Айттыңыз ба, ақылдастыңыз ба? Жоқ, үй ішіме айтпадым, бірақ намектап олар да білген жоқ негізі. Бүгін обязательно қараңыздар деп айтқам, звондап, бірақ осылай жасайтынымды айтпадым ешкімге. Ол кісілерді таңғалып отыр дейсіз. Анам, иә, көріп отқан шығар. От. Ару, сіздің де отбасыңыз дәл қазір көріп отырған шығар? Иә, көріп отыр. Негізі Олжас жайлы жақсы пікірде ме еді? Иә, жақсы пікірде. Ұнай ма? Күйеу бала ретінде қарастыра ма? Иә, мен папама ұқсатады. Әкеңізге? Онда ол тіпті керемет. Енді расымен де түрлі кедергілер болса да бірге төтеп беріп, барлығын күлкімен, жақсылықтарыңызды асырып, жамандықтарыңызды жасырып жүретіндей бір әдемі жұптарымыздың бірі болыңыздар. Сізден кейін Хамрақұл, Асқат мырза, Мұхтар мырза, Ақтөре, егіздер барлығы бірден бір ауыздан жұбатанып, жұптар қатары толға берсінші. Ару, сізге көп-көп рахмет. Олжас, айтарыңыз? Иә, барлықтарыңызға рахмет, құттықтауларыңызға, осылай қуанышты бөлісіп отқандарыңызға. Енді біздің жұптық өміріміз сіздерге де жұғысты болсын. Және осы
ұсынысты ұйымдастырып, барлығының басығасында жүрген біздің редакторымыз Дархан Қалкен алғысымызды білдіреміз. Ару, сізді шығарып салайық, көп-көп рахмет өзіңізге. Аман жүріңіз, сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз.